шетелдік инвесторлар ақтөбеде өрт сөндіргіштер мен басқа да өртке қарсы құралдарды құрастыратын зауыт салуға ниетті осы мақсатта өңірге аспан асты елінен кәсіпкерлер келді олармен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының башысы әуез тайымбетов кездесті тараптар индустриял ғаймақта бірлескен инвестициялық жобаны іске асыру мәселелерін талқылады бұл облыс экономикасына қаншалықты тиімді айдос мәліұлы айтады ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы басшылығы қытайлық инвесторлармен экономикалық ынтымақтастықты талқылады индустриялық аймақта олар өрт сөндірушілер мен басқа да өртке қарсы құралдарды шығаратын зауыт салу мүмкіндігін қарастыруда экономикалық тиімді жобаға қытай тарапы бестен он миллион ақш долларына дейін инвестиция салуға дайын сұралған жер учаскесінің ауданы бір гектар танысу сапары барысында шетелдік қонақтар жергілікті тұрғындардың қандай жағдайда жұмыс істейтінін білу үшін зауыттардың біріне барды біздің шандон лоншен fire science and technology компаниясы халықаралық нарықта өзін жақсы көрсетті біз заманауи жабдықта жұмыс істейміз қазақстандық кәсіпорындарды ғана емес ресейлік кәсіпорындарды да сапалы тауармен қамтамасыз ету үшін ақтөбеде өрт сөндіргіштер өндірісін жолға қойғымыз келеді мұнда бізді ыңғайлы геолокация және индустриалдық аймақтың қатысушылары үшін жағдай қызықтырады қытайлық инвесторлар ұзақ мерзімді ынтымақтастыққа бағытталған су цинхай мырзаның айтуынша олардың компаниясы көптеген жылдар бойы өрт сөндіргіштердің барлық түрлерін өндіруге маманданған және қытай мен азиядағы өртке қарсы жабдықтардың ең ірі жеткізушісі екен қазақстанда бұл өндірістің баламасы әлі жоқ сондықтан олар ақтөбені тмд елдерінің нарығына шығуға мүмкіндік беретін көпір ретінде қарастырады өз кезегінде әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының басшысы ризашылығын білдіріп өңірдің инвестициялық тартымдылығын атап өтті это потенциально китайская республика он она тмд елдерінің немесе қазақстанның еуразиялық нарығына шығу үшін орналасуға болатын аумақты іздейді сондықтан біз оларға индустриалдық аймақты көрсетеміз біз үшін олардың технологияларының трансферті жабдықтар қызықты өйткені олар өз саласындағы ірі өндірушілердің бірі жаңа инвестициялық жобалар аймақ экономикасының дамуына серпін беретіні сөзсіз облыс әкімдігі іскерлік байланыстар орнату үшін әрдайым ашық тағы бір тиімділігі өрт сөндіргіштер шығаратын зауыт импортты алмастыру бағдарламасына кіреді ең бастысы инвестициялық жобаны іске қосу кезінде шетелдік мамандардың тәжірибесін жергілікті деңгейде қабылдауға мүмкіндік беру үшін технологиялар трансферттеріне назар аудару керек айдос ашкенов жомарт құдайбергенов аймұрат жағыппар тдк қырық екі телеарнасы ақтөбеден